Сәлем достар, Тор бағдарламасына қош келдіңіздер. Менің есімім Бақытжан Бұхарбай және мен сіздерге алдағы минуттарда қазнеттегі апталық жаңалықтар қандай болғанын жайлы айтып беремін. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев Хабар телеарнасына эксклюзивті сұхбат беріп, халқымызбен ел тарихы, тіл тағдыры, дін ахуалы жайлы ойларымен бөлісті. Алматылық жарнамашылар күй атасы Құрманғазы мен орыстың ұлы ақыны Пушкинді сүйісіп тұрған бейнесінде жарнамалық принт қылып шығарды. Ол постер Алматыдағы ұлы тұлғалар есіміне қойылған көшелердің қиылысында орналасқан бейклубты жарнамалауға бағытталды. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев Жезқазған өңіріне жұмыс сапарымен барғанда Хабар телеарнасына эксклюзивті сұхбат берді. Ұлытау төріндегі ұлт туралы толғаныстарында президент қазіргі экономика мәселелері, ел тарихы, тіл тағдыры, дін ахуалы төңірегінде ойларын айтты. Сұхбат толық қазақ тілінде жүрді. Елбасы алдымен Ұлытаудың киелі орын екенін, әрбір қазақ үшін маңызы зор құтты мекен екенін айта кете, туристерге тартымды, ал халқымызға тәу ететін мекен болып қала беретінін айтты. Қазір өз тағдырын Қазақстанмен байланыстыратын адамның бәрі баласына қазақ тілін үйретіп жатыр. Ал енді тарихын болашағын қазақпен бірге деп санамайтындар бәрі бір кетеді. Оған біз тыйым сала алмаймыз дей келе, президент қазақ ешқашан дінінен айырылып көрген емес, ешқандай уақыт үзілісі болмағандай дінімен қайта қауышты да әрі қарай жалғастырып жүре берді. Бұрынғыдай қорқытпай, жасқанбай, дінге бас иіп, Құдайға құлшылық етіп мешіттер салып жатырмыз. Қаншама азаматтарды білімді, дінді насихаттайтын молдаларды дайындап келеміз деді. Бірақ абайлау керек тұстарында көрсетіп кетті. Біздің дініміз керемет, басқа діндердің керегі жоқ демеген жөн. Біздің дініміз өзіміздің дініміз, бірақ басқаны да үйренуіміз, білуіміз, сыйлауымыз, құрметтеуіміз қажет. Сонда мұсылманның діні де құрметтелетін болады. Дінге бас ұрып жүріп, біз оның теріс жағына түсіп кетпеуіміз керек, деді елбасы. Ерлан Қарин. Елбасының Ұлытау жерінде берген сұхбатын қарап отырмыз. Бейресми форматы тарихи-рухани тақырыптан басталуы тамаша. Бақытжан Бұхарбай. Тура осы сөздерді елбасымыз орысша да айтса ғой, жанды, өзекті сөздер. Ерлан Қарин. Ұлытауға дейін осындай бейресми форматтағы сұхбат көкшеде ұйымдастырылған еді. Бурабай, Ұлытау жақсы дәстүр екен. Ерлан Қарин. Елбасы қазақ журналистикасы көтеріп жүрген тақырыптармен таныс екенін, қазақ бұқаралық ақпарат құралдарындағы дискуссияны бақылап жүргенін байқатып отыр. Мұрат Балабай. Санасы бар адам түсінетін біраз ғұнды ой айтылды. Мұрат Балабай. Елбасының осындай әсем жерлерде сұхбат беруі бір жағынан ішкі туризмді дамытуға серпін беретіні сөзсіз. Данияр Зиябекұлы. Назарбаевтың қазақша берген сұхбаты қазақ ортасында көптен бері талқылап келе жатқан сұрақтардың жауабын берді деп ойлаймын. Ерзат Нұсұратұлы. Тіл мәселесіне келгендегі жауабына риза болдым. Украина болмайық деп ашығын айтты ғой. Бақытжан Бұқарбай. Естідіңдер ме? Ата-бабамыздың жолымен жүру керек. Ол жол сара жол, ол жол мәңгілік елдің жолы. Ержан Хамитов. Елбасының бүгінгі айтқан әрбір сөзін цитата қылып, қаладағы баннерлерге іліп тастауға болады. Өркен Кенжебек. Бүгін елбасымыздың ең шынай сұхбаттарының бірі болды. Ұлытауда тек қазақша сөйлегені, рухани һәм экономик мәселелерді шолғаны мотивация. Ерлан Қарин. Президенттің Бурабай Ұлытаудағы сұхбаттарын тақырыптық форматта жалғастырса жақсы болар еді. Отпантауда, Түркістанда, Баянауылда. Жандос Астана. Вау, елбасымен сұхбат. Мақсат Жақау. Қазаққа қазақи ұғындырған елбасы. Елбасының сөздерінен ұнағаны керек болса, үкімет мүшелерінен жауап алсын. Бұдан үкіметтің персоналды жауапкершілігі күшейді. Әсіресе мәңгілік ел идеясына ықшамдалып, бірақ жұмысты да ауқымдаған мобильді үкіметтің тобын артқан елбасының сеніп тапсырған атқарушы билікке қоғамның білгісі түсінбей жүргендерін сұрасын, бақылауға салсын дегені. Жеке пікірім. Үкімет мүшелері өте қарапайым болып, әрбір үкіметтік бастамалар мен бағдарларды қарапайым тұрмыстық тілмен жеткізіп отырса, теориялар мен макротілдерді өзара айта берсін. Халыққа халықтың тілінде жеткізсе, аспаннан жерге түсіп кішіпейілдікпен ұғындырса, тек бір ғана елбасына сілтеп, істегендерінен қашпай, менеджерлік тұрпатынан шықса болғаны. Данияр Алан. Ұлытауға барғым кеп кетті ғой. Алмас Маратұлы. Саяси, ұлттық, экономикалық маңызы зор сұхбат болды. Ерекше не болды десең, 100% қазақ тілінде өтті. Өткен аптамыз қазнетте күй атасы Құрманғазы мен орыстың ұлы ақыны Пушкиннің аптасы болды. Осы екі ұлы адамның шығармашылығы ғаламторда насихатталып жатса бір жөн, бірақ бұл жолы оңбағандар ақиық тұлғаларды сүйістіріп, осы күйінде жарнамалық постерді бейнеледі.
Сондағы бұлардың көксеп отырғаны Құрманғазы мен Пушкинді осылай бейнелей отырып, Алматыдағы гей-клубты жарнамалау. Жарнамалық постерді Хабас Уорлуай Қазақстан компаниясы жасап шығарыпты. Ал тапсырыс берушісі Қазақстанның ЛГБТ қоғамдастығы. Жоба Алматыдағы Құрманғазы және Пушкин көшелерінің қиылысында орналасқан студия 69 гей-клубын жарнамалауға бағытталған. Азғындық мысалы деп атауға болатын постер Қырғызстанда өткен Red Jol Bors Fest байқауында дайындалыпты. Құрманғазы мен Пушкин бейнеленген постер сыртқы жарнама номинациясында 3-ші орынды иеленіпті. Постер әлеуметтік желілерде дау шығарып, үлкен наразылық туғызды. Қолданушылар жарнама ұлы тұлғаларды қорлап, гомосексуализмді насихаттайды деп санайды. Бірқатар блогерлер, соның ішінде мен, Руслан Желдібай, Яков Федоров, Айжан Хамид осы жарнамаға тапсырыс бергендер мен орындаушыларының үстінен арыз жазып, Алматы қалалық ішкі істер басқармасы мен қалалық прокуратураға шағымданды. Постер авторларының бірі, копирайтер Валерий Володин Facebook-тегі парақшасында былай деп отыр. Жарнамашылардың тыйым салынған тақырып бар деп есептейтін түсініксіз. Бұл жұмысты мақтан тұтуға болады. Біріншіден, оның әсері бар. Адамдар түсініп мекенжайды жаттап қалады. Екіншіден, бұл батыл жұмыс. Үнемі теперіш көріп жүретін гей қозғалыс жағдайында ол мейлінше дәл әрі өзін-өзі ақтайды. Red Jol Bors фестивалінің қазылар алқасы оны қола жүлдеге лайық деп шешті. Біз қазылар алқасын сынай алмаймыз. Жәдігөйлік жойылсын. Осы оқиғадан кейін қазақ эстрада жұлдыздары атышулы клубтың алдына барып наразылығын білдірді. Солардың бірі Сәкен Майғази былай деп мәлімдеме жасады. Осы жерге үндейім жастардың барлығын жиналуын, өнер адамдарын, өздерің сияқты тілшілерге өз басым риза болып тұрмын. Өздеріңіз бір ауыздан жаңа көп түкірсе көл дейді, сіздердің ауызбіршіліктеріңізге мен ризашылығымды білдіргім келеді. Әрине, бұл белең алып баратқан мәселе, біз жиіркенішпен қарайтынбыз. Еуропада қандай да бір дамыған зайырлы, тырнақшаның ішінде айтайықшы, в кавычках, зайырлы мемлекеттердің болып жатқан жеткен жетістіктерінің түрі, тырнақшаның ішіндегі жетістіктерінің түрі. Сол енді бізге келіп жатқаны өте өкінерлік жағдай. Бұл мәселенің болып жатқанына бәленбай уақыт болды дегенді еститінмін. Бірақ енді кешегі мынау енді бейбастақтық, Құрманғазы бабамыз бен Пушкинді екеуін сүйістіріп қойды деген енді қарамақ түгіл, оны көп бір жерге қойып суретті насихаттамақ түгілі қарау жеркенішті. Мен мына қақпаның алдына әдейі тұрған жоқпын, өйткені өте жеркенішті. Оны кейін түсіре жатарсыздар, қасына келіп тұрудың өзі жеркенішті. Өте дұрыс емес нәрсе. Ондай қадамға бармау керек деп мен өз басым ойлаймын. Сәкен, бір сұрақ, бұл сурет жаңағы Құрманғазы бабамызбен Пушкин сүйісіп тұрған суреті, бұл сыртқы жарнама байқауына қатысқан сурет екен да, сыртқы жарнама бойынша және үздік үштікке кіріп үшінші орынды. Иә, үздік үштікке шығармашылық адамдары тұр. Сонда біздің қазіргі қазақ қоғамында шығармашылық тарап бірі жаңа ұлттық құндылықты насихаттайтын, бірі оны жерге таптайтын өбекке бөлініп кеткені ма? Баға берсін. Оны және Facebook парақшасына ол мақтанып сол үштікке кірді деп дизайнердің өзін өзі мақтағанында, әрине мақтанатын дүние болып тұр да, оның санасында, оның өресінде, оның деңгейіндегі екі аяқты мал болса не істейміз енді оған? Әсіресе сүйегі әлдеқашан шіріп кеткен жан жәннатта болғыр бабаларымызды қорлау деген, ол бұның өзінің ұрпағының басына, өзінің басына келсін деп мен тілеймін. Енді басқа білмеймін, сөзім жоқ айтатын. Енді тапқан өзінің жа тапқырлығы шығар. Мына екі қиылысты таптым, мен фантазиямның сондай жоғары деңгейдегі қиял мен шомы болсын жасадым деп істеген қараңғылығы. Ондайларды мен тағы айтамын. Егер дұрыс жолмен заң пайдаланбаса, кеше мен өзім әлеуметтік желілерімде де Instagram, Twitter-да, Facebook-та да жаздым. Ондай оңбағандар, егер мына осы тұрған аталмыш орын бір аптаның көлемінде жоқ болмаса, біздің шын мәнінде жаңағы нағыз азаматтар, ер жүректер мынаны өртеп жіберуге, яғни біз өзіміздің қоғамдағы бейбіт өмір сүріп жатқан ислами жолмен таза өздерінің нәпақасын тауып жүрген азаматтардың қылмыс жасауына кеп итермелейді. Егер біздің мемлекет осын өз қолдарымен алып тастай алмаса, талап қоясыз. Онда мен өз басым, өзім осы қоғамның, Қазақстанның азаматы ретінде сондай талап қоямын. Менің арманым да сол. Үйтіп әкете алмаса, Құдайға шүкір, біз тыңдайтын адам жетеді. Бірақ амал жоқ. Осында ешектер үшін біздің түрмеге отыруымызға тура келеді. Ешкім жаңағыдай баса көкте бұларды қоқан лоқы жасайын деп жатқан жоқпыз. Біз осы ауруды басқа жаққа алдын алып, және басқа жерге, басқа өзіміздің маңайымызда жүрген
маңайымызға жүгіп кетпесін деген біз оны ауыздықтау мақсатында келіп отырмыз. Бұны жарнамалап, бұны жарыққа шығарудың мүлдем қажеті жоқ. Айтып отырмын ғой, егер өмір сүргісі келетін болса, бұлар сондай мемлекеттер бар. Сол мемлекеттер көшіп кетсін. Сонымен қатар жастар да клуб алдына келіп, наразылығын флешмоб күйінде білдірді. Айта кетейік, Құрманғазы бабамыздың ұрпақтарының бірі, жарнама саласының маманы Нұркен Халықбергенде осы жарнама авторларын сотқа беремін деп отыр. Бұл оқиға халықаралық резонанс туғызды. Бұл дау жайлы британиялық танымал Guardian газеті жазды. Түрік басылымдары да назардан тыс қалдырмады. Ресейлік Родина партиясы да сынға алды. Ал Бельгияда тұратын орыс ақынның ұрпақтары постердің авторларын сотқа береміз деп отыр. Елімізде бұл жарнама халық тарапынан да, лауазымды тұлғалар тарапынан да қатты сынға ұшырап отыр. Мәселен, мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы Құрманғазыда Пушкинде тазалыққа үндеген тұлғалар. Пушкин болса жұбайын қорлаған үшін қарсыласын дуэльге шақырған. Құрманғазы азаттықты күйіне қосқан, тәуелсіздікті аңсап өткен. Мұндай тұлғаларды қорлау үлкен қылмыс деп мәлімдеді. Қазнеттегі өткен аптаның тынысы осындай болды, достарым. Сіздермен келесі аптада жүздесеміз. Сау болыңыздар.